Жыл басына бері облыста 24 адамнан иммун тапшылығы вирус анықталған. Адамның иммундық жүйесін бұза отырып, басқа да инфекциялық аурулардың қозуына да әкеп соқтыратын кеселеге шалдыққандардың тізімінде ауыл тұрғындары да бар. Науқастанғандардың 6-ауы әйел. Атап айтқанда, Орған, Қазалы, Шиелі аудандарында 2 адамнан жұқпалы дерт анықталса, Жалағаш, Арал, Қармақшыда 1-1 адамнан тіркеліпті. Байқоңырлық азаматтан да ауру белгілері табылған. Науқастанғандардың көбі 30-40 жас шамасында азаматтар. Аурудың белең алып бара жатқанына мамандар алаңдап отыр. Республика мен салыстырғанда, республикада 11 болып отыр, 4 есеге біздікі азайып отыр. Енді биыл, жаңа айтып өткенде, 21 жылы ауырдың саны өсіп кетті. Оның да себептері бар. Бірінші себеп айтып өтсек, бұлтырғы жаңа айтып өттің ғой, бұлтырғы жылдың осы мезгілімен салыстырғанда, тестілеу саны 23.6%-ға өсіп отыр. Тестілеу саны көбейген сайын, анықталған санында көбейу мүмкіндігін жоғарылайтын, өздеріңіз де жақсы білесіздер. Екінші себеп, жыл басынан бері заманауи тұрғыдағы, яғни сезімталы жоғары, төртінші ұрпақтағы тест системаның қолданысқа енгіздік. Біз бұрын осы 21 жылға дейін төртінші ұрпақтағы тест системаларымен қолданып келген болатынбыз. Биыл міне төртінші ұрпақтағы тест системаны қолданып, осындай жетістіктерге жетіп отырмыз. Үшінші себеп, айтып жұқтырғандармен қатынаста болғандар тексеру күшейтілді. Жалпы облыстық жастар денсаулық орталығы осы аталған өзекті мәселелерін алдын алу бағытында орталықтармен, мектептермен, колледждермен, университеттермен, барлық білім беру ұйымдарымен жаңа кураторлық жұмыс жасау барысында ақпараттық насихаттық шараларын жасайды. Есірткі таратпаудың алдын алуына бағытталған КАДАП бағдарламасы болған. Осы КАДАП бағдарламасы арқылы оқытылған біздің орталықтың мамандарлығының барлығы, әсіресе психолог мамандар осы КАДАП бағдарламасы арқылы оқытылды.